Елбасының әлеуметтік саланы жақсартуға бағытталған 5 бастамасы экономикаға мультипликативтік әсер береді. Әсіресе халыққа 7% үстемемен 25 жылға баспана беру жобасының пайдасы зор. Сарапшылардың пікірі осындай. Себебі тұрғын үй қолжетімді болған кезде оған сұраныс артады. Нәтижесінде құрылыс саласы дами түседі, жаңа жұмыс орындары ашылады. Бұл шара банктерге де тиімді, бірақ үй бағасы қымбаттауы мүмкін дейді сарапшылар. Ал бұл мәселені шешу үшін мамандар құрылыс нарығындағы бәсекелестікті арттыру керек. Ол үшін бизнес өкілдерінің халыққа шағын тұрғын үйлер тұрғызуына мүмкіндік беру керек деген пікірде. Строительном рынке Казахстана. Бізде көбіне көп қабатты тұрғын үйлер салынады. Әрине, орта және шағын бизнестің бұған қауқары жетпейді. Ал 2-3 қабатты үйлер тұрғызатын болсақ, шағын бизнес атсалыса алатын еді. Нәтижесінде бәсекелестік пайда болып, бағаның төмендеуіне ықпал етеді. Президент ұлттық банк жаңа компания құру керектігін айтты. Оның активтерінің мөлшері өте қомақты болады, яғни триллион теңгеге дейін жетуі мүмкін. Компания банктерді бағдарламаға қатысуға ынталандырады. Кезінде Америкада да халықты баспанамен қамту мәселесі өткір тұрған кезде дәл осындай агенттік құрылған болатын. Әрине, бізде нақты шешім әлі қабылданған жоқ, бірақ мен осыған ұқсас құрылым жұмыс істейді деп ойлаймын. Әрине, банктердің мүддесі толығымен ескерілетін болады.